Сәлеметсіңдер ме ақылды балапандар? Бүгінгі біздің өтетін сабағымыз 43-ші сабақ. Алдымен каналға тіркеліп лайк басуды, комментарий қалдыруды ұмытпаңдар. Бүгінгі өтетін тақырып түбірлес сөздер. Бізде бірінші тапсырма 22-ші жаттығу. Мәтінді тыңда. Мен Әбілхан Қастеев. 1904 жылы Алматы облысының Жаркент өңіріндегі Шежін ауылында дүниеге келдім. Еңбек жолымды 1928 жылы Түрксібте қара жұмыстан бастадым. Николай Хлудовтың студиясында 1924-1938 жылдары оқыдым. 1944 жылы Қазақстанның халық суретшісі атағын алдым. 1945-56 жылдары Қазақстан суретшілер одағын басқардым. Өнерден бөлек оқытушылық және қоғамдық жұмыстармен де айналыстым. Енді сұрақтарға жауап береміз. Мәтін мазмұны бойынша бір-біріңе сұрақ қой. Қалай сұрақ қойсақ болады, мәтіндегі ақпараттарды алып отырып, мысал ретінде сендерге 2-3 нұсқа көрсетемін. Сұрақ: Әбілхан Қастеев қай жылы өмірге келді? Жауап: Әбілхан Қастеев 1904 жылы дүниеге келді. Ол еңбек жолын неден бастады? Қара жұмыстан. 1944 жылы қандай атақ алды? Қазақстанның халық суретшісі атағын алды. Осыған ұқсас кез келген нұсқада өздеріңнің, яғни осы мәтіндегі ақпараттарды қолданып отырып, сұрақтар ойластырсаңдар болады. Сұрақ түсінікті болса, келесі бізде осы мәтінді ұтымды жауап мәтінімен салыстыру мазмұнын бір оқып шығайық. Түсінікті болу үшін: болашақ суретші: бала бір күні 13 жыл қой бақтым, енді оқимын. Таяқ қуат болса да мұрат емес деп Жаркентке жаяу кетеді. Жаркентте байларға жалшы болып аздаған тиын тебен табады. Ол ақшасына қағаз, бояу сатып алатын. Әбілхан 25 жасқа келгенде оқу іздеп Алматыға жол тартады. Оның небәрі 2 сыныптық білімі болды. Атақты суретші Николай Гаврилович Хлудовқа салған суреттерін көрсеткенде, ол баланың өнеріне қайран қалыпты. Сурет салуды қайдан және кім үйреткенін сұрағанда, Әбілхан Қастеев: таудың бұлағынан, қойдың құлағынан, анамның киізінен, ешкінің мүйізінен деп жауап беріпті. Осы екі мәтіннің ұқсастығы неде, қалай ойлайсыңдар? Енді қараңдар. Осы екі мәтін де бір, яғни адам жайлы, Әбілхан Қастеев жайлы айтып жатыр бізге. Бірінші мәтінде Әбілхан Қастеевтің, яғни еңбек жолын қара жұмыстан бастағаны жайлы айтылса, мына жерде яғни байларға жалшы болғаны, 13 жыл бойы қой баққаны айтылған. Бұлар қандай жұмыс? Қара жұмыс болып есептеледі. Яғни бір-бірін толықтырып тұрған мәтіндер бұлар. Және де Николай Хлудовқа, яғни салған суреттерін көрсеткенде, ол баланың өнеріне қайран қалыпты дейді. Яғни осы суретті көрсеткеннен кейін ол 1929-1932 жылдары осы Хлудов деген кісінің студиясында оқиды суретті. Екі мәтіннің өзара ұқсастығы бір-бірін толықтыруында, яғни бірінде бар ақпаратты бірі толықтырып тұр толығынан. Енді келесі тапсырма, яғни досыңнан сұрап оның өмір баянын айтып бер. Енді Әбілхан Қастеев ағамыз, яғни суретші атамыз біздің, ол 1904 жылы дүниеге келіп, 1973 жылы дүниеден өтеді. Қазақтың әйгілі кескіндемешісі, график суретші, қазақ бейнелеу өнерінің негізін салушыларының бірі. Туып өскен жері Алматы облысына қарасты Жаркент төңірегі, топырақ бұйырған жері Алматы қаласы. Қазақстанның халық суретшісі, Қазақстан суретшілер одағының басқармасының төрағасы болған. Ол кісінің марапаттары өте көп болған. Яғни Қазан төңкерісі орденімен, еңбек қызыл ту орденімен 2 рет марапатталған, құрмет белгісі орденімен марапатталған, Қазақ КСР еңбек сіңірген өнер қайраткерімен, Қазақ КСР халық суретшісі, Жоқан Уәлиханов атындағы Қазақ КСР-ның мемлекеттік премиясы, Қазақстан жерінде атты туындылары үшін марапатталған екен. Өте дарынды кісі болған екен. Енді бізде келесі жаттығу
жаттығу мына кесте бойынша әңгімеле дейді. Яғни бізде жылдар көрсетілген. Осы жылдарда Әбілхан Қастеевте қандай оқиға болды, иә? Мысал ретінде 2 сөйлем қалдырып кетем. Ары қарай өздерің, яғни ойластырып жазыңдар. Керек ақпараттың бәрін бірінші мәтіннен аласыңдар. 1904 жылы Әбілхан Қастеев дүниеге келді. 1928 жылы ол Түрксібте өзінің еңбек жолын қара жұмыспен бастаған. Енді біз бүгін жалпы, яғни түбірлес сөздер жайлы тақырыпта өтіп жатырмыз, иә? Сурет, суретші, мал, малшы сөздерін өзара салыстыр, олардың түбіріне назар аудар дейді. Енді бір түбірден тараған сөздерді түбірлес сөздер деп атайды, яғни білім, білімді, білгіш, өнер, өнерлі, өнерпаз, яғни түбірлері бір болады да, бірақ қосымша бір белгілі бір жалғаулар жалғанған кезде оның мағынасы өзгеріп шыға келеді. Яғни сурет дегеніміз жай ғана сурет, ал соған ші деген сөзді қосқан кезде ол уже адам болды, иә? Суретші, мамандық иесі. Мал дегеніміз кәдімгі мал. Малшы десе сол малды бағатын кісі. Яғни біл деген бір нәрсені білім десең ол онда басқа мағына білдіреді. Ал білімді десең тағы да басқа мағына білдіреді. Білгіш десең де басқа мағына білдіреді. Сондықтан бір түбірді пайдалана отырып бірнеше сөз құрауға болады. 23-ші жаттығу. Жас атауларын өсу ретіне қарай жүйелеп жаз. Нәресте, сәби, бөбек, балақай, бүлдіршін, бала. Түбірлес сөздерді тап. Енді жас атауларын есімізге түсірейік. Қазақ халқы 1 жасқа дейінгі сәбиді, яғни нәресте, 1 жастан 10 айға дейін сәби, 1 жастан 2 жасқа дейін қыз баланы, бөпе ұл баланы бөбек, 2 жастан 3 жасқа дейін бүлдіршін, 3 жастан 5 жасқа дейін балдырған балауса, 6 жастан 7 жасқа дейін бала, балақай деп атайтын болған. Енді осы кестені пайдалана отырып өсу ретімен орналастырып шығайық. Бізде ең кішкентайы нәресте, сосын сәби, сәбиден кейін бөбек, бүлдіршін, балақай, бала сөзі болады. Енді осы жердегі түбірлес сөздер балақай, бала деген сөздер, яғни түбірі бал деген болмаса бала деген сөзден шықса да болады. Балақай, яғни жас мөлшерін, яғни балақайдікі басқа, балада басқа болып тұр. Сондықтан бұлар түбірлес сөздер. Келесі жаттығу. Жаңыл пашты жатқа жаз. Шежіреші кісі шежіре айтты. Ішіндегі шежіресін шешіле айтты. Ескен Елубай. Түбірлес сөздерді тап. Олардың мағынасын түсіндірме сөздіктен біліп ал. Шежіре дегеніміз, яғни халықтың шығу тегін зерттейтін ғылыми тәсіл. Араб тілінен алынғанда бұтақ, яғни тармақ дегенді білдіреді. Бізде аталарымыз айтады ғой, жеті атасын білмеген жетесіз деп. Яғни біздің ұрпақтарымыз, біздің алдымыздағы ата-бабаларымыз біздің шежіреміз, яғни біздің шыққан тегіміз, ұлтымыз. Енді бұл жердегі түбірлес сөздер шежіреші, шежіре, яғни шежіреші дегеніміз сол шежірені айтатын кісі, ал шежіре болса сол жаңағы ғылым түрі. Бұл жердегі айырмашылық екеуінің мағынасы екі түрлі. Жаңағыдай мал, малшы деген секілді болып тұр. Жаттығуды түсінген болсақ, келесі жаттығуға көшеміз. Келесі жаттығу бізде суретке қара, түбірлес сөздерді оқы. Оқу, оқушы, оқулық, оқуға. Қай сөз түбірлес сөздер тобына жатпайды? Неліктен? Себебін дәлелде. Дәлелде оңай болу үшін әр сөзді зерттеп шығайық. Оқу дегеніміз, яғни бір кітапты оқу. Оқушы дегеніміз адам, оқулық дегеніміз кітап, оқуға дегеніміз ең бірінші сөзбен, яғни бірдей болып тұр, яғни ешқандай да мағынасы өзгерген жоқ. Оқу дегенде оқуға деген сөзде екеуі бір мағына білдіреді.
бір ғана қызметте атқарып тұр, иә. Сондықтан бұлардың мағынасы өзгермегендіктен, жаңа сөз пайда болмағандықтан оқуға сөзі түбірлес сөздер қатарына жатпайды. Себебі түбірлес сөздер оған қандай да бір жалғану арқылы жаңа сөздің пайда болуы, жаңа мағынаның пайда болуы. Ал егер түбірі бір болып оған қосылған шылау немесе жалғау оған ешқандай өзгеріс бермесе, тек анықтауыш, толықтауыш қызметіндегі сұрақтарға жауап беретін болса, онда ол түбірлес сөздер болмайды. Сабақ түсінікті болса сау болыңдар, келесі сабақта жүздескенше балапандар. Назар бөліп тыңдағандарыңа рахмет.